Біліп жүремін каналына қош келдіңіздер. Топты ашқанда ВК-ның заңын біліп жүріңіз. Мен сіздерге ВК-ның заңдарын айтып кетемін. ВК-ның заңы бойынша тек 5 репост жасау керек. Оның 3-і кәдімгі, ал 2-і міндет түрде биржа арқылы. Егер заңға бағынбасаңыз, сіздің тобыңызға репост жасатқызбай тастайды. Ошибка шығып тұрады. Ол кезде суретте сайт болмайды, стенада ссылка болмайды, закреп қоя алмайсыз, тіпті видеода сала алмайсыз. Ол банды қалай алады деген сұраққа көбісі помешке жазып жібереді. Яғни сіздің тобыңызға біреу жалпы тастайды. Мысалы, ажақа тобы күніне 5 репост жасайды деп жазып жібереді. Немесе ажақа тобы одан да көп репост жасайды деп жазып жібереді. Өздеріңіз білесіздер, қазір көптеген топтар 10, 15, тіпті 20-ға дейін репост жасай береді. Бірінші рет бан алсаңыз, сіздің тобыңыз 1 аптаға кетеді, екінші рет бан алсаңыз, 3 аптаға кетеді, сөйтіп ұзартыла береді. Не де болса, ережені сақтаңыздар, достар. Топты сатуға болмайды, достар. Егер сіз топ сатсаңыз, егер оны ВКонтакте админдері біліп қалса, сіздің тобыңызды мәңгіге жауып тастайды. Басқа топты реклама жасауға болмайды. Яғни басқа топты закрепить етуге болмайды. Тіпті басқа топ түгіл қай бір реклама болсын закрепить жасауға болмайды. Соны біліп жүріңіздер. Қазір ВКонтакте админдері қандай конкурс ұйымдастырған тексереді. Лайк жинап береміз, голос береміз, 40 адам шақырсаңыз ұтасыз десеңіз, сіздің тобыңызды мәңгілікке немесе белгілі уақытқа жауып тастайды. Конкурста тауар немесе компанияңыздың қызметі болу керек. Яғни лайк, гол, басқа да ВК-ның виртуалды приздары болмау керек. Мысалы, топтың аты да осындай болмау керек. Тегін лайк, 40 дос деп болмау керек. Көріп отырсыздар, осы топ қазір ВКонтактенің заңын бұзып отыр. Топтың атын бірден ауыстыруға болмайды. Мысалы, мен досымның тобы жұлдыз жорамал болды, ол махаббат темасын ауыстырды, яғни өмір күнделігі деген оның тобын жауып тастады. Яғни біреу помощқа жазып, оның тобын жаптырып тастады. Мысалы, біліп жүремін тобы ставка қоюға аударып жіберсем, менің тобымды бірден жауып тастайды. Немесе біліп жүремін тобы махаббат айналасы, махаббат күнделігі өмірде ауыстырып жүрсем, оны да жауып тастайды. Яғни тематиканы бірден ауыстыруға болмайды. Яғни топтың атын ауыстыруға болады, бірақ синонимде болу керек. Мысалы, бәрін бірге келеді, немесе техника, немесе басқа. Мысалы, махаббат болса, махаббат күнделігі, өмір айналасы, өмір және махаббат, спорт және махаббат сондай болу керек. Яғни тематиканы бірден ауыстыруға болмайды. Ойлаймыз, топтың админдеріне үлкен көмек болды деп лайк басып, біліп жүремін каналына жазыламыз.